Akkul ауданы Каз ауылында жаңа футбол алаңы пайдалануға берілді. Жергілікті бюджет қаржысына салынған алаң бүгінде ауыл жасөспірімдерінің жиі бас қосатын орны. Осылайша елді мекенде футболға қызығушылар саны артып отыр. Ауыл десе ең әуелі көшеде доп теуіп футбол ойнайтын балалар көпшіліктің көз алдына келеді. Алайда бүгінгі таңда жағдай біртіндеп өзгеріп жатыр. Мәселен, Каз ауылында биыл салынған мына заманауи футбол алаңы балаларды да, тұрғындарды да қуантып отыр. Заман игілігі жасөспірімдер мен балаларға жасалып жатқан мүмкіндік ретінде қабылдайды. Әдетте бұл үлкен қалаларда, шаһарларда ғана қолжетімді. Біздің ауылдың жастарының, жасөспірімдердің арманы болатын. Енді сол арманымыз орындалып, міне ауылымызға да үлкен осындай ашық алаң салынып жатыр. Енді болашақта патриоттық сезімі жоғары, рухы биік, Қазақстанның көк туын аспанға желбірететін болашақ чемпиондар ауылымыздан шығады дегеніне өте сенімдіміз. Иә, бұл алаңды балалар ұзақ күткен. Тіпті құрылыс басталған кезде балалар өздері келіп, көмек қолын созып, тезірек пайдалануға берілуіне ат салысыпты. Қазір міне көптен күткен жайлы да жасыл алаңдарында доп теуіп шынығуда. Алдында біз осылай далада ойнап жүретінбіз, осындай футбол алаңы болған жоқ. Басқа ауылдарда, қалаларда болғанда соған қызығатынбыз, бізге салса ғой деп. Осы барлығы алғысын білдіреді, барлығы қуанышты балалардың. Мен осы ауылда көп бала ойнайды. Біздің футбол командамыз бар. Негізінде үлкендер де арасында келіп ойнайды. Солармен өзіміздің күшімізді сынаймыз үлкендермен. Оларға да рахмет бізге келіп ойнап үйреткендеріне. Жалпы Аққулы ауданында футбол алаңын салу жұмыстары соңғы жылдары қарқынды жүрген. Қазіргі уақытта аудан бойынша осындай 15 ашық алаң жұмыс істеп тұр. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, ЕРТС ақпарат, Аққулы ауданынан.